Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге бүгін жаздың ыстық күні ішетін, өте дәмді, оңай дайындалатын лимонад дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ыдысымызға салқын су және қант керек болады. Салып жақсылап араластырамыз. Баяу отта араластырып тұрып, біздің сиробымызды қайнатып аламыз. Сироп қайнап бастағаннан кейін 10 минут толықтай қайнатамыз және де салқындауға алып қоямыз. Құлпынай және де қалауыңызша түрлі жемістерді біздің лимонадқа қолдансаңыз болады. Мен балаларым жақсы көретін болған үшін құлпынайды қолдандым. Құлпынайдың бір бөлігін блендерге салып, езіп аламын жақсылап. Бізде құлпынай пюре сияқты толығымен езілу керек, және де қалған бір бөлігін бөлшектерге бөліп кесіп шықтым. Біздің лимонадқа лимон, лайм және де апельсин де қосуға болады. Егер сізде жоқ болса, қалауыңызша кез келген жемісті қолдана беруіңізге болады. Лимон және лайм сіздің сусыныңызға ерекше дәм береді. Лаймды да лимон сияқты бөлшектерге бөліп кесіп шығамыз. Және де ең соңғы рет қолданатын зат ол бізде мята. Мятаны сабағынан аламыз. Егер сусыныңызға дәмі жақсы шықсын десеңіз, мятаны ұсақтап турап шығуыңызға болады. Менде ыдыстың ішінде 500 грамм таза газдалмаған су және де 500 грамм газдалған суды құйдым. Және де салқындатып қойған сиробымызды құямын, араластырамын, пюремізден саламыз. Араластырамыз жақсылап. Және де жақсылап араластырып болғаннан кейін біз апельсин, құлпынай, лимон және де лаймды саламыз, тағы да араластырамыз. Жаңағы айтып өткенімдей, бұл жемістер жоқ болса, міндетті емес, үйіңізде қандай жеміс болса, соларды қосып жасауыңызға болады. Толығымен араластырып болғаннан кейін, ең соңынан мятаны саламыз бетіне. Тағы да жақсылап араластырамыз. Осылайша тоңазытқышқа 1 сағатқа салып қойсаңыздар болады. Жемістердің дәмі жақсы шыққаннан кейін, ұсынатын кезде ішіне мұз салып ішуіңізге болады. Қалаған ыдыста, қалаған уақытыңызда іше беруіңізге болады. Біздің лимонадымыз дайын. Міндетті түрде жасап ішіп көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Ақбота.